Армысыздар, құрметті де көрермендер, бүгін біз ұлт пен рух бағдарламасында шығармашылық туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Бүгінгі қонағымыз журналист, жазушы, Қазақстан Республикасы жазушылар және журналистер одағының мүшесі, Қазақстанның құрметті журналисі, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, еңбекші қазақ, Райымбек аудандарының құрметті азаматы Жақыпжан Нұрғожаев. Студияда Ахмет Кендірбекұлы. Иә, жақа, арнамызға қош келдіңіз. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйіміз өте көтеріңкі. Жалпы, сіз білесіз, енді мынау қаламгерлік жол оңай жол емес. Жалпы, сіздің өмірбаяныңызға қарап отырсақ, сіз енді жалпы саналы ғұмырыңызды осы шығармашыл жолға арнадыңыз. Үлкен-үлкен азаматтармен тізе қосып қатар жұмыс істедіңіз. Жас ұрпақ тәрбиеледіңіз, жаңа өзіңіз шет жағын айтып қалдыңыз. Ұзақ жылдар облыстық газетті басқардыңыз. Қазақстан жазушылар журналистер одағы облыстық филиалын басқардыңыз. Көптеген жастарды тәрбиелеп өсірдіңіз. Енді жалпы адам бірден сондай биікке көтерілмейді ғой. Бұл бала болады, мектепте оқиды. Жалпы өзіңіздің өскен ортаңыз, балалық шағыңыз, туған жеріңіз туралы айтып берсеңіз. Біздің өскен ортамыз Кеген ауданы Қарқара, Сапқоз деген Сапқоз. Қарқара жайлауы. Қарқара жайлауы. Сол Қарқараның жайлауында дүниеге келген баланың біреуі менмін. Ал енді Қарқара дегеннің өзі ол енді үлкен тарихы бар. Қарқараға көз салмаған көршілер жоқ. Қарқараның ол жақ бұ жағын, мына Қарқараның жері үйіктің біреуі ғой. Кеген ауданының жерлері, мына жағында Шалкөде, мына жағында Көлсай айтып жатсаңыз, керемет, жерлер. Керемет жерлер. Сол жерлерді ата бабаларымыз өзі көзінің қарашығындай қорғаған. Мана көршіміз қырғыздардың өзі сол біздің жерге көз салып Қабанбай деген батырымыз болған. Айт Қабанбай. Сол Қабанбай көп жылдар қорғап батырлық жасаған жауды кіргізбеген жаңағы батырларымыз. Мен бірінші десіп, көз сөзіңізді бөлейін кішкене. Бұл Албан ішінде айттың Қабанбай ма? Айттың Қабанбай. Мына Қарагерей Қабанбай. Мен кішкене тарихқа үңілген кезімде Қабанбайдың жеті Қабанбай бар екен білдім. Тарихта. Біздің тарихта. Өйткені Қабанбай деген ат, бір ат жақсы болса, соны атты әркім қоя береді ғой. Ал енді біздің сол Қабанбай, мен өзі бұрын білмейтін едім, мына Қытайдың жерін өзім көрейінші, қазақтардың жерін деп көп араладым. Сонда жаңағы азаматтар Қытай қазақтарынан естіп келдіңіз. Сонда айтты, мынау Қабанбай бабаңыздың жатқан жері деп. Мен ол кезде бірақ Қабанбай деп ойлап жүрдім. Сөйтсем сол біздің Албаның ішінде айт Қабанбайдың жатқан жерін көрсетті. Сондай елді мекен, сондай кереметтей құйқалы жер Қарқара жайлауында дүние келдік. Ол жерді жырламаған, ол жерді сөзге тиек етпеген мына ақын жазушылар аздау. Мысалы, Ілиястың Қарқара туралы жазған өлеңдер бар. Мұхтар әуезовтің қиыл заманы Қарқарадан басталады. Қарқара туралы өзіміздің сол елдің ақындары, ертедегі ақындар, кейінгі ақындарда Қарқараға қалам тартпаған адамдар жоқ. Өзіңізде қалам тартқан шығарсыз Қарқара туралы. Қарқара туралы өзімнің жаңағы 6 жасқа дейінгі алтын шеке деген әңгімемді жаздым. Мен мектепке барғанға дейін сол жаңа Қарқараның жағасында өзі балалардың істейтін тіршіліктері бар ғой. Балға аулайды, ойын баласы. Жаңағы суға шомылады, Қарқараның жыңғылы, ну жыңғылы бар, соны аралайды. Соның барлығы біз көз алдымызды өткіздік. Содан кейін жаңағы әкемізге, шешемізге қолғабыс жасап, малға қарастық. Өстіп жүрген кезде соның барлығын суреттеп жазған кезде мен халықаралық жүлде алдым сол әңгімем үшін. Менің әжем мені алтын шеке дейтін. Ал енді құрдас кішкентай балалар қисық шеке дейтін. Сол атым солай екен деп жүрдім ғой енді. Соны қайсы мектепке 6 жасында мектепке барған кезде қайсын айтайын деп барған кезде мұғалім менің фамилиямды
атап, Нұрғожа Жақыпжан деген кезде ғана менің атым Жақыпжан екенін білдім. Сөйтіп сол өлкеде өсіп өндік. Сол жерде алғашқы мектеп бітірдік. Қазіргі Маяқ дейді, үлкен жақсы ауыл бар, Кеңсу деген. Сол Кеңсу, әкелеріміз сол Кеңсу көшіп келді. Ал енді Кеңсудың тарихы, ол қазақтың жер ұйықтарының бірі өсі. Мысалы, сол маңда жатып Мұхтар Әуезов өзінің қилы заман хикаясын сол жерде жазған. Жалпы сіздің өңірден енді ақын жазушылар қандай табиғат болғаннан кейін сонша қаламгер шықпауы мүмкін емес қой. Талай атақты адамдар шыққан ғой сіздің өңірден. Ол енді өзіміздің өзіміз білетін біз Бердібекті айтайық, қазақ классика. Одан енді Бердібектің жазбасындай жазбалар ол енді кемдеген. Ол Бердібекті қалай мақтасақ ол қазақ балалар әдебиетінің классигі ғой. Балалар әдебиетінің классигі. Ол Бердібекті бір рет Мұхтар кім Қонаевтың үйіне болған ғой, туған күнінде. Иә, иә. Сонда отырған кезде айтты Қонаев: "Менің үйімде бүгін екінші жазушы келді" деп. Бірінші жазушы Мұхтар өз болған. Екінші Бердібек келіп отыр бүгін деген. Сөйт Францияда шыққан Бердібектің кітабын өзіне көрсетеді. Бердібек, мынаны көрдің бе? Мына кітапта. Көрген жоқ. Жоқ, мен естідім, бірақ көргем жоқпын деді. Мен біреудің берген сыйлық кітабын біреуге бермеймін. Көр дағы орныма қойып қоямын деп жаңа қойып қойған ғой. Міне Бердібектің сондай ұлылығы. Ол ұлылықты ұлы адам да айтып отыр ғой. Екінші Мұқағали Мақатаев. Ал енді біздің замандастарымыздан Сағат Әшімбаев, Баққожа Бақаев сынды жігіттер. Тұрлы кешегі біздің досымыз Тұрлыбек, сондай жігіттер көп қой, өнер адамдары. Сіздің енді заманыңыз, сіздің замандастарыңыздың арасынан шыққан. Сол кезде бір тұлғаны мойындау деген болды. Қазір сол кезде тұлға деп, қасиет деп жаңа кісілерді айттық қой. Соның біреуі мынау өзіңіз жас жасқа келген кездегі Сейдахмет Бердіқұлдың қарауын істегенсіз. Мен осы Сейдахан туралы айтып кетсеңіз, сіз үлкен адамдардың тәрбиесін көрдіңіз. Өзіңіз де келешек жастар тәрбиеледіңіз. Сол ағаларыңыз туралы айтсаңыз. Менің маңдайыма жазған журналистикалық бақытым Леншасыз газетінде келген. Мен сияқты жігіттер сол Леншаста істеді. Оралхан Бөкеев. Тен бастасақ, сонда әдебиет бөлімін керсет. Қадірбек Сегізбаев, Қуанышбай Құрманғалиев, Төлен Қалпенбаев, Жанболат Ауытбаев, Ырым Кененбаев, Жақау Дәуренбек, Мағира Қожахметов, Жұмагүл Солтиева, Әшірбек Көпш, осылы енді арқыртып соза берсек өте көп. Бұлар кәдімгі бірімен бір Литушка деген болады, лездеме. Лездемеде сол газетті талдаған кезде біріміздің бірімізге жаңағы бетімізге қарамай газетті материалдарымыз бұтшытын шығарып тұрып жаңағы айтады. Жақсысын жақсы дейді, жаманы жаман дейді. Бұндай тәрбие ге шыдамағандар Леншастан кетеді. Сондай өзі қалыптасқан дәстүр. Бұл Шерхан Мұртазаның кезінде. Оның алдындағы Абай Бейсенбаевтың кезіндегі осы лездемені өткізу деген өте бір керемет жолға қойылған. Журналистік пен жаршылықты қатар алып жүрген азаматсыз. Міне кейде өзі өмір бойы журналист болып қалуы мүмкін. Бірақ жаушылықты қатар алып жүрмейді. А сізде мына мысалы Көксеңгір қайыңының бойтұмары, Замана сарына, Парасат жолы деген кітаптарыңызды мына оқырман жақсы. Соның кезде сіз мемуарлық жанрға да барып жатырсыз қазір жалпы. Енді жаңа Сейдахмет туралы бір екі ауыз айтайын. Иә. Сейдахмет сол кездегі қарауындағы жастардың тек қана маңдайынан сипат. Сен неге 9-да жұмысқа келмейсің? Неге 6-дан жұмысты
кетесің деген сөздерді айтпай, тек қана оның шыққан материалын ғана құрметтеді. Бізді тек қана редакцияның вакуумында ұстаған жоқ. Өзі шақырған жерге бізді ерте жүретін. Жүріңдер, сендерге де орын табылатын шығар деп. Ол өзде Шерханмен кездеседі, Камал Исмайловпен кездеседі, Қалтаймен кездеседі. Солардың әңгімесін тыңдасын дейтін болу керек, солармен араласын дейтін болу керек, солардың жаңағы кім екенін көрсін дейтін болу керек. Сонан кейін солар туралы қалам тербесін дейтін болу керек. Сөйтіп Сейдахмет сондай тәрбиелік мәні болды. Ондай ұлы тұлғамен жұмыс істеу, қатар қызмет істеу деген үлкен мәртебе ғой. Жалпы жазушылық қырыңыз туралы айтсаңыз, бүгінгі жазушы қалай, ол жазушылыққа қалай келдіңіз, қазір енді қолыңыз бостау, баспагерлікпен айналысып жатырсыз. Жалпы болашақта қандай жоспарлар бар осы жазушылық тұрғысында? Мен енді өзіңіз білесіз, Мұқағали журналын осыдан 15 жыл бұрын, 16 жылға кетті. 15 жыл, 16 жыл бұрын Мұқағали журналын шығаруды қолға алдым ғой. Соны шығарып, өзінің деңгейіне жетті Мұқағали журналы. Мұқағали журналын шығарғанда, Мұқағали туралы біз бүгінгі тарихта, бүгінгі білетін адамдарда жаңағы жазып үлгердік. Мысалы, мен кеше Әбішпен интервью жасадым, Фаризамен жасадым, Кәкімбек Салықпен жасадым. Сол сияқты ұлы тұлғалардың кешегі Мұқағали білетін тұлғалардың бәрімен жаңағы сұхбат жасадым. Енді Мұқағали туралы біреу қалам тартам десе, дайын тарихи дүниелер бар. Біз Мұқағали журналының негізгі мақсаты Мұқағалидің өткен өмірі туралы жаңағы тарихи дүниелерді жасау болды. Соны әлі жасап жатырмыз. Мен сол 15 жылдан бері Мұқағали туралы жиған дүниелерімді басында роман жазсам ба екен дедім, одан кейін басқа жазсам ба екен дедім. Қазір қысқа-қысқа 15 беттік әр адаммен кездесулерін, әр жолдастарымен кездесулерін, со қысқа-қысқа дүниелермен жаздым. Онда тұтас бір не шығады ғой? Иә, тұтас шықты. Мысалы, кімнің өмірінің соңғы күндерінде Нұрғиса Тілендиевпенен бірге болды, 30 күн үйінде болды деген әңгімелер бар. Мен осыған байланысты Дариға менен сөйлесіп, Нұрғисаның жарымен сөйлесіп, мен көп сөйлестім. Қанша күн үйлеріңізде жатты? Жоқ, үйде жатқан жоқ. Келіп кетіп тұрды 30 күн. 30 күнде Нұрғиса екеуі көптеген жаңағы 30-дан астам ән жазды. Осында келіп кетіп тұрып жазды. Біздің үйге қонған жоқ. Деп жаңағы екеуінің сырын жазды. Бұл енді мен роман, қазір орысша айтқанда мозаика дейді ғой, өрнек, роман өрнек дегім келеді. Роман өрнек, мозаика құрастырған жаңағы. Сондай жаздым. Үлкен бір полотно шығады. Полотно шығады, иә. Сон бұл жерде Нұрғисаның да мінезі бар, кімнің де Дариға бар. Мысалы, Лашынды жарыменің қонаққа шақырған Дариға. Отбасында төртеуі отырып бірігіп шай ішкен күндер, осылардың барлығын қарасақ, рухани биік адамдардың, өнер адамдардың өздерінің жүздесуі, сырласуы, бұл ертеңгі маған емес, ертеңгі ұрпаққа керек шаруа. Керемет. Мысалы, Шәмшіменен екеуінің Гаккумын дегенді жаздым. Шәмшіменен Мұқағалидің мұңдасу сыры. Реквиемді қалай жазды деген кезде, алдында реквием туралы мен өзім жаздым. Газетке де шықты, журналға да шықты. Сонда мен тереңірек енді, қазір қолым басып алғаным, тереңірек зерттесем, кім екеуі Асқар Сүлеймен бұған мұрындық болған екен. Асқар Сүлеймен шақырып, Моцартты тыңдатқан, басқан тыңдатқан, енді ол енді интеллекті валды адам ғой, Асқар Сүлеймен. Сөйткендегі содан
сонан кейін мына қазақтың жоқтаулары. Жоқтаулары да өнер ғой. Бұндай қазақ, тек қана қазақ жоқтамайды, әлемде көп ел жоқтайды. Осы жоқтауларды іздедім мен. Сол жоқтауларды таптым. Қазақтың жоқтаулары деген ол жатқан бір шежіре өнер екен. Сонда реквием де осы жоқтау. Мұқағали өзін жоқтап тұрса, Моцарт басқа дүниені жоқтап тұр. Сонда реквиемді жаңағы жазған кезде әбден несіне сіңірген ғой. Моцарттың жаңағы жаназа реквиемін. Сөйтіп анады не жазған, реквиемді жазған. Сол сияқты Мұқағалидің жаңағы кез келген жаңа өзіңіз көрдіңіз, мұншадағы мүшәйра деп қазайдан шықты. Мұқағалидің жүректе бірақ мәселеде тазалық көрініп тұр. Дантені аударар кезінде моншаға түсіп тазалық, сонда моншада өзінің дос ағасы кім екеуі, Тоқаш Бердияров екеуі, осындай азаматтармен жаңағы моншасының өзі өнеге. Ана жігіт екеуінің ұлылығын пайдаланып, ұлы адамның пайдаланып, ұлылығына тәнті болып, олардың жатқа өлендерін оқыған бір керемет дүние ғой. Сонда енді моншада енді біреулер қарсы моншада мүшәйра ұшым еді. Анандай адамдармен келіскен үшін моншада мүшәйра. Міне осындай қырларын Мұқағалидің қырлары, адами қырлары. Мен бұл жерде оның поэзиясына талдау жасауға ол деген ол үлкен ғылыми еңбек керек. Ал мен бұл Мұқағалидің өміріндегі жүрген жүрісі, тұрған тұрысы. Мысалы, Олжас Сүлейменов екеуі енді жуатын шығар, олар көп қой ол кезде. Соны екеуі ресторанда отырады. Ресторанда отырған кезде айтады, біздің елге бір барып қалу керек қойды Мұқағали. Какой разговор деп жаңағы ол жекеңді сөйтеді ғой. Сонымен екеуі ресторанда отырған кезде бір сапқозының директорының шофер кіріп біледі. Өй, не жүрсің? Бастығымды неге санаторияға шығарып салдым. Соған енді жолға бір пиу алып кетейін деп бір балалар айтып еді. Сол пиу алайын деп кіріп ем деп. Ой, бізді алып кет. Біз неге барай атырмыз. Екеуінің елге баруы. Ғасырлық шежіресі бар, ғасырлық ғұмыры бар Жетісу газетін ең ұзақ басқарған, 15 жылға жуық басқарған адамсыз. Әрине, газетті адам сияқты, оның қалыптасуы бар, өсуі бар, сондай ғой. Жалпы сол газеттегі өміріңіз туралы қысқаша айтсаңыз, кімдер тәрбиеледіңіз, қандай бір жақсылықтар болды, қысқа ғана осы жолын жауап берсеңіз. Менің жалпы осы журналистік өмірде бақытты адамдардың бірісімін. Журналистік өмірдің арасындағы кешегі Ленчасқа баруым, сонан кейін журналистер одағында істеуім, сонан кейін осы Жетісуға келуім. Енді Алла Тағаланың бір маған жақсы көз қарасы деп өзім есептеймін. Жетісу деген аты Жетісу болғанмен оның ішіндегі дүниелері қарап тұрсаңыз өте қиын шаруа. Тарихында оның бір редакторы 17 жылы сотталған. Қанша журналистерін бай құлақтар соларды жаздың деп қаншасы өлген. Осылардың барлығы мен тарихын қарап шықтым. Ілияс Жансүгір болсын деген. Мағжан Жұмаевтың алғашқы өлеңдері шыққан. Сондай шаңғараққа келген кезде мен өзімді өзім кішкене қаттырақ ұстадым. Ана табалдырықтан аттағанда солардың әруақтарына сыйынып. Бұрынғы арыстардың десе. Иә. Сонан кейін екіншіден осы газет 5000 тиражбен қабылдаған кезде мен ойладым, мен 5000 тиражды нарғытай асырам ба,
деп оны мақсат тұттым. Сол мақсатыма редактордан кетерде біздің газетіміз тиражы жаңағыдай 55 мың болды. Мен жаңағы өзің айтып отырсың, Сейд Ахметті көрдім, Шерханды көрдім, Қалтайды көрдім, Камал Исмаилдың қарауында істедім. Сондай-сондай иллардың істеген кезде, солар менен көрген кезде, мен біреусіне сен де ұрысқам жоқпын. Мен де жаңғы лездемені жасауды уақытысында. Лездеме жасады, ол кезде сол материалдың нашарлығын, материалдың жақсылығын соны ұйымдастырдым. Сонан кейін қыз балалардың ешқайсына өзім солар туралы таяқ жеп жатсам да әкімшіліктен оларға бір ауыз сөз айтқан жоқпын. Өйткені оларға болмайды ғой енді. Оларда коллектив жұмысқа келген кезде жұмыс істеп демалсын деген оймен барлығына айналайынан басқа сөз айтпай сондай жаңағы өзім тәрбиелік жаңағыдай ұстаным болды. Сонан кейін мен журналист жігіттеріме айтам, айналайындар, сендер жұмысқа келмей ақ қойыңдар. Жақсы материалды үйде жазып, өздерің біреуден бері жіберіңдер. Ямысы келін әкесін, ямысы жолдасын әкесін. Маған тек қана жақсы материал керек. Сонан кейін екіншіден жаңағы жоспар жасадым. Мысалы, кварталдық жоспар дейді. Айлық жоспар. Сонан күндік жоспар. Осының барлығын жасып, сонан кейін жауапты хатшының қолында береміз. Сол жоспар бойынша бірінші бет, үшінші бет, төртінші бет, бесінші бет сол жоспармен шықты. Ал енді бірінші бет, екінші бет күндегі облыс несімен шықты. Сонда біз жаңа жоспар жасағанда тек қана осы Алматы облысының айналасын ғана қамтығамыз жоқпыз. Басқа-басқа жердің ақын жазушылары бар, салауатты адамдар бар, солдың бәрілігін қамтыдық. Ғалымдарға алдын ала жан тапсырма беріп, олар еді шабан жазады ғой бір тақырыпта. Соның бәрілігін жаңағыдай жазғызып отырдық. Соның арқасында газет оқырмандарға жеткен сияқты. Бірнеше рет сіздер енді өңірлік баспасөз ішінен басшылды алдыңыздар. Мен енді сол газеттің сондай жағдайына байланысты мен әлемде журналистердің конгресі болды. Сол конгресте үш жерде мен қатыстым. Біресі Анталияда өтті, біресі жаңағы Москвада өтті, біресі жаңағы Японияда өтті. Осылардың қатысып газеттің арқасында. Ол газеттің арқасында, мен коллективім арқасында деймін. Сол өзімнің жаңағы журналистің арқасында мен сондай жағдайға жеттім. Жақсы. Сіз қазір енді зейнеткерсіз, сіз енді өзіңіздің бойыңызда баяғыдан тынымсыздық бар. Қазір де тыныш жатпаған шығарсыз, бір нәрсені қаузап жатқан шығарсыз. Абай қалай болса, Мұқағалиды зерттеу де солай болу керек. Абай кешегі шығыс жұлдыздарынан дәріс алса, соларды оқып дәріс алса, солардың жаңағыларын баталса, Мұқағали Абайдан бат алып тұр. Абай салған сары жолды арғырты жалғастырушы. Бұның сыры да қыры да өте көп. Соған табынып қалам тербеген. Абайдың мына жазғанынан соларды қалай жалғастыруды керек. Онда жаққа тағы да сұхбатымызды кейінге қалдырайық. Абай және Мұқағали деген тақырыпқа бір үлкен сұхбат дайындап берсеңіз. Мен оған дайынмын. Сондықтан бүгінгі сұхбатымызды аяқтайық. Осымен бүгінгі келіп өзіңіздің шығармашылық жолыңызды, ұстаздарыңыз туралы әңгіме өскеніңіз үлкен рахмет айтқымыз келеді. Біздің еліміздің, жеріміздің қадірлі азаматсыз жалпы Жетісу өңірінің шежіресін жазуда, Жетісу өңірінен шыққан тұлғаларды жазуда қаламыз мұқалмасын, әрқашан жақсылықта кезігейік. Рахмет. Мынау Жетісу арнасында да тілейтін тілегім келген жыл құтты болсын. Осында қызмет істеген азаматтардың шаңғарағына бақ қонсын, қадыр дарысын, өздері ырыстан болсын, ел үшін
қызмет істей берсін, сол елдің барын жоғын елге көрсетіп, жастарға үлкен мәні бар, сәні бар дүниелер жасала берсін. Рахмет. Құрметті көрермен, бүгін бізден бірге болған журналист, жазушы, Қазақстан Республикасы Жазушылар журналистер одағының мүшесі, Қазақстанның құрметті журналисі, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, еңбекші қазақ Райымбек аудандарының құрметті азаматы Жақыпжан Нұрғожаев. Өмірдің осындай тамаша сәтінде аман есен жүздесейік тілейді дәрбетінде. Ұлтымыз рухты, рухымыз мықты болсын ағайын. Бір жөтелді.